білмейсің бе, қасында жатыр ғой голый болып дейді ғой. Саған звондады. Сол моментте қайдасың дейді, срочно келші, болмай жатырмын дейді да. Алып кетуің керексің дейді. Жүрегі дүгілдеп кеткен ғой, сезіліп тұр да. Қорқып келе жатқанша есікті ашып ыржыңдай береді дейді да, короче. Ема, душқа ма? Балам деп кезде құшақтаса, жоғалып кеткен ғой, сөйтіп шоқ кетіп ше. Көзім елестеп кетті ғой. Бала шақырып жатыр. Көтерген кезде не көзі жоқ, не аузы жоқ дейді. Ештеңесі жоқ, чисто баланың беті үңгірі болып жатыр, короче. Сол кезде арт шақырайды. Дың құлайды да. Есіктің тесігіне бүйтіп қараса, анау қарап тұр ғой, короче, тесіктен былай. Есіктен шығайын десе, есікті келіп дар. Алмабақтың теректерінің бәрі жақ деп біреу жүгіріп келе жатыр дейді артынан. Анау дальше шабады ғой. Жоқ, мен көзіме көрініп жатыр деп ше. Содан бойына ұзын бірдеңе бүйтіп қарап тұрған ғой солай. Соның алдынан сондай бірдеңе жұқ деп өткен ғой, жұлдыз. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздермен бүгін Еркін Сөйле подкаст каналы көптен күткен подкасттарыңызды шығарып беріп жатырмыз. Енді бүгін бізде қонақта өздеріңіз көптен бері күтіп жүрген қонақ демей-ақ қояйыншы. Менің дос балам Ағабек. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Сіздер көріп отқанда мен оралдым. Енді Ағабек бауырымызға барлықтарыңыз іздеп, жаңағыдай қайда болды деп жатқан шығарсыздар. Өзің жауап берші көрермендерге, қайда болдың? Сол көп белгілі бір себептермен өзіміздің жеке жұмысым болды бір жағынан, және де денсаулықтан сәл кішкене сырқаттанып, сол түсе алмай жүрдім. Онымен Асланға да айттым, сіздерге де бір егер ескерткені бар. Бұйырса сол историяларды жазып жатқан адамдар өте көп дайректке. Бұйырса жақсы историяларға келдік, бізбен бірге болыңыздар. Ал біз подкастымызды бастаймыз иншалла. Енді өздеріңіз білесіздер, құрметті көрермендер, бұл әшейін түсіндірме. Біз қатты олай бүйтіп созып отыруды өзімізде ұнатпаймыз, бірден жұмысқа кірісіп кетеміз. Сондықтан историяны бүгін бізде Ағабек бауырымыз бастайды. Біраз жесткий историялар дайындап кетті, тыңдайық. Мен дос балам болатын. Дос балам өзі андай кайфовый жігіт та. Кішкене клубтарға барып демалып тұратын жігіт болатын ғой. Бұл өте қысқа история. Енді сәл андай историялы кішігірім. 18+. Сондай историялы. Сол дос балам бір қызбен сөйлесіп жүреді, бірақ виртуальный сөйлесіп жүреді ғой. Андай телефонмен чисто ше. Соцсетьпен. Соцсетьпен сөйлесіп жүреді. А так сол өмірде көрмеген бір ретте сол демалып жүргенге сол қыз есіне түсіп адресын сұрап барады. Сол квартирасына, қыздың квартирасына. Сонымен үйге кірген кезде андай 6-шы этаж, қателеспесем сол 6-шы этажда 3 квартира болады. 3 квартираның екеуінде ешкім тұрмайды. Ешкім тұрмайды. Бір квартирада ғана өзі тұрады екен да, оказывается. Дос балам кірген кезде есіктен андай аура селеді дейді, андай қысым бар ғой. Бір жағымсыз аура дейді да. Ауыр жерге. Ауыр андай, бір аурасы ауыр дейді да. Сонда да кірдім дейді, бірақ қараса жан-жағынан андай ыдыс-аяқ жуылмаған, біраздан бері көгеріп кеткен, сосын тор, короче. Андай ескі үй да. Осы жерде сен өзің жалғыз тұрасың ба десе, жоқ, подругаммен тұрамын деген. Төсектер жиналмай, как бір шашылып жатқан ғой енді. Үйдің іші бардак. Сен тұрып, енді душқа барып жуынып жатыр ғой енді. Сен кәдімгі душтан шығайын дейді да. Жігіт айтады, душқа барып келген кезде андай есікті ашып ыржыңдай береді дейді да, короче. Ана қыз ше. Душқа ма? Ана есікті мысалы душта жуынып жатыр ғой жігіт. Есікті ашады да, ыржыңдай береді дейді да, күліп ше, ана қайта қимылдап бір кезде тік дейді. Есікті қимылдатып жүрген ғой. Сен ойнап жатыр ма, жынды ма деген ғой. Қуады екен ғой деп менімен прикол ұстағысы келіп тұр ма, қазір мен шайыншы деген ғой. Не болды, қуасың ба деген ғой. Жай ойнап жатырмын, не болды, анау деген ғой. Енді мен душқа түсіп шығайын деген кезде. Қызға айтып жатыр ма сол? Сонымен барады да, енді төсекке барып жігіт демалып жатып жатыр ғой. Сен тұрады да,
Подружкамды көрмей тұрсың ба, абайласаң подружкам дейді ғой. төсекте ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Сен жігіт тұрады. Прикол ұстапсың ба, қумаш қандай подружка дейді да. Ұялмайсың ба, қасыңда жатыр ғой, голый болып дейді ғой. Еба. Сонымен ана жігіт уже түсінді ау деймін ше. Ана жігіт түсінді ау деймін. Сонымен маған звондайды. Түнде бір мен үй жақта болғам. Брат, қайдасың дейді да. Саған звондап Маған отыр ма? звондады. Сол моментте маған звондайды. Қайдасың дейді. Осындай жүргем мына жақта деймін ғой. Сонымен тұрады да, келші мына жақта бір жағдай болып жатыр дейді. Не болып жатыр деймін. Мен срочно келші, болмай жатырмын дейді да. Алып кетуің керексің дейді. Болды қазір. Адресін жібер деймін. Бір 20 минуттай жерде тұрды да. Сөйтіп барам, ұшып барам. Сөйтіп келгенім сол есіктен ашып жүгіріп келе жатыр екен да маған ше. Қашып келе жатыр екен да. Сөйтсе, не болды дейсің ғой ана жерде. Тұрғанда айтады ғой, маған жүрегін ұстап тұрды, кәдімгідей жүрегі түгілдеп кеткен ғой, сезіліп тұрды, қорқып келе жатқан ше. 6-алтыншы этаждан төмен жүгірген ғой төмен қарай. Отырып деген сөйлесіп, не болып жатыр деген секілді, кім бар деген секілді. Короче, басынан жаңағы историяларды айтып отыр. Сонымен жаңағы кезде қыз андай деген тырнақтың өзі тырнайды екен да есікті ше. Сонымен қазір келем, күтсейші деген секілді, асықпасайшы деп өз-өзімен сөйлесіп отыр екен, короче, ваннада. Қыз ба? Қыз. Сонда қыз типа айтқан жігітке подругам жатыр деген да, душқа кетіп қалған ба? Сөйткен. Сөйтіп анау тұрғанда қашу керек қана жерден. Жақсы, қазір мен темекі шегіп келейін деген ғой. Сен қайда барсың деген ғой. Қазір темекі шегіп келем уайымдама деген. Алғанда зытқан ғой маған қарайша. Сөйтіп неге өйтіп зытты десе, типа ананың көзі ойнақтайды, короче, кішігірім. Сәл ішінде бір тылсым ба бірдеңе бар секілді деп айтады да. Саған? Маған айтып отыр. Мен қорықтым, ананың аурасы жаман болды. Және сол жердегі сөйлеген сөзі, подружкам дегені қатты өтіп кетті дейді да. Содан мен әңгімелесіп, успокоить етіп үйіне апарып тастаған жайым бар. Сондай болды кішігірім история. Маған жаңа өтіп кетті, кәдімгідей. Ана жаңа есікті ашып жыртыңдатты. Көзім елестеп кетті ғой. Сөйтіп тұр ғой, короче. Сонымен сол қорқып болып маған звондаған ғой сразу. Типа. Ол сонда ескі квартирада на самом деле ешкім тұрмаған ба или реально тұрған ба нағыз? Сол өзі жалғыз тұрады екен, оказывается. Бірақ кетіп қалған. Кеттік маған дейді ғой. Сенбейтін дейді ол дос балашы, осы дос бала мен біздің подкастыға андай құмағандашы не айтыпсыңдар деген айтқан ғой, короче. Сенбейтін ғой. Бірақ сол кезден бастап уже сеніп кетті ма? Тыныш деп, деп. Сен қорыққан ғой, маған звондап тұр. Құдай сақтасын. Менде де тура осы историяға ұқсайтын бір жайт болған ше. Квартираға барған, оны ана алдыңғы оқиғада айтқан мен подкастта. Сөйтіп ұйықтап жатқан кезде, екеуі істесіп ше, ұйықтап жатқан кезде андай 4 адам, короче, айналып жүгіріп жүрген, кроваттың үстіне шығып жерге түсіп сөйтіп. Ұқсап кетті, басынан квартира 6-шы этаж деп айтып жатсың ғой, ескі деп. Ол да тура сонда есіктер түсіп қалған. Лучше шыны керек, құрметті көрермендер, бірінші история емес, екінші историяға тұрды квартира туралы ше. Лучше ондай жерге бармай қойған дұрыс ау. Өзіңде қандай история бар? Енді менде құрметті көрермендер оқиға көп негізі, бірақ бұл ең ұзағы болсын. Айтпақшы, алдын ала дисклеймер сразу айтып кетейін, внимание, құрметті көрермендер. Яғни бұл оқиға біздің айтып жатқан оқиғамыз, Ағабектің айтқан оқиғасы, менің айтқан оқиғам біздің басымыздан өтпеген, ол дұрыс па? Қазір менің айтатын оқиғам да менің басымнан өтпеген. Яғни андай комментариялар оқып жүрмді, сендер қалай ол өлмей жүрсіңдер деген сияқты ше. Сендердің бастарынан өте бере ма сол деп. Біздің басымыздан, біз подкасттың бәрін көріп шықсаңыздар, бұл менің жақынымның басына өткен, бұл менің тағы жақынымның басына өткен, сондай қылып мен бастаймын. Сондықтан бұл история менің басыма өтпеген, бұл менің досымның ағасының басына өткен оқиға, солай бастайық. Көп көрме ойлап қалды дейсің ғой. Жаңағыдай сенің басынан өте береді екен деген комментариялар көп оқып отырмын шынымен. Ол кезде менің жасым 16-15 шамасында. Ол кезде бұрынғы үй жақта тұратынбыз қалада, сөйтіп бір 10-15 шақты баламыз ба, көшеде ойнап жүрміз. Арамызда бізден 2 жас үлкен бала болатын. Бізбен бірге жүреді всегда. Сөйтіп бәрімізден шаршадық, футбол ойнап шаршап бір жерге отырамыз ғой, круг болып жиналып.
бұл демалып алайық деп бәріміз әңгіме айтып отырмыз. Ана бала тұрады да, давайте қорқынышты оқиға айтайық дейді, менде бір оқиға бар дейді. И мен прекрасно білемін да, адам оқиғаны құрастырып отырса қалай отырады, и шындығын айтып отырса қалай өзін ұстайды деген. Анау прям до конца айтып бітіргенге шейін прикол ұстап ондай болмады. И кәдімгідей достоверно айтқан көрініп тұр ана баланың ше. Оны даже мен шындығы керек, ағасынан да сұрап көрдім, қалаға келген кезде ауылдан сұрап көрдім, осындай история естідім, шын ба дедім, я шын, оны кім айтты сендерге деген сияқты солай. Жалпы айтқанда оқиға мынандай, сол баланың ағасы бар, ағасының атын айтпай ақ қояйын, бір Рүстем дей салайын. Рүстем мынандай да ауыл 7 километр ары тағы бір көрші ауыл бар, туысқандар тұрады сол. Сөйтіп тапа-тал түс, примерно сағат 12 шамасы Рүстем ұйықтап жатады, ағасы жаңа баланы. И әке-шешесі оятады ғой, біз кетіп бара жатырмыз қонаққа, көрші ауылға, сен үйге бас көз бол, есік кілттеп ал дейді да, тұрғызып жаңағыдай. Жарайды деп барып, әке-шешесі шығып кетеді, үйде ешкім жоқ, өзі тартып есікті, шегеге ол кезде есікті тартып тұрып шегеге іліп қояды. Есік, короче, жан-жағының бәрі андай тесік ескі. Сосын заранее түсіндіре кетейін планировкасын. Короче, ол шығып есікті кілттеген жер, ол прихожка. Үйдің есігінен шығып прихожкаға шыққанда тура алдыңда кішкентай форточка тұрады, кресло бар ортасында. Ескі терезелерге әйнек қоя салады былай. Солға бұрылсаң есік тұрады. Есікті іліп барып жатып ұйықтайды. Ұйықтап отыр, кеш қарай отыр ғой, жаймен түс 2-ден кетті, 3-тен кеткен кезде есікті келіп біреу тартылып тоқылдады, короче. Обедте ма? Сөйтіп анау басында мән бермейді, көрпені жамылады да жата береді, короче. Салқын үйінші, жамылып жата береді. И тағы да бір 5-10 минуттан кейін. Сонымен ана бала бүйтіп көрпесін полный ашпайды, просто осылай тұрады да, есік прихожка жаққа қарап, кім деп айқайлайды, короче. Ұйқысын ашқысы келмей тұр да. Үн жоқ, үндемейді ешкім. Сосын қайттан жатып ұйықтап қалады. Үйде ешкім жоқ деп ше, әке-шешем кетіп қалған деп өзі жамылады да ұйықтап отыр. Bir кезде, короче, ана есікті жұлқиды ғой. Жорқ жұлқып жатыр, короче. И ана жұлқыған сайын параллельно еще тоқылдатады. Тоқылдатып отыр. Сонымен жаңағы Рүстем орнынан тұрады да, кім деп айқайлайды, тынышталып қалады. Жаймен шығады, прихожкаға шығады да, есіктің тесіктері бар ғой, сол тесіктен бүйтіп қарайды, короче. Бергі құлыптанатын тесіктен қараса ешкім жоқ. Күн жарқырап тұр, ыстық далада, тапа-тал түс қапырық. Сонымен жаңағы сөйтіп тесіктен қарап тұрғанда артындағы форточкадағы әйнек бар ғой, сол селк ете қалады ана жерде. Сөйтіп жаймен бүйтіп артына қарайды ғой, форточкаға. Форточканың беті ақ немен, матамен жабылып тұр. Бірақ қалай айтсам болады, андай перде сияқты, бірақ ою бүйтіп салынған. Типа перде, екі жақ ашылады, түсіндің ғой? Соның ар жағында біреудің көлеңкесі тұр былай. Өстіп қарап тұр ғой, короче. Деп қозғалмайды, короче, осылай. И жаймен бүйтіп барады да, жаңағы форточканың пердесін ашады ғой. Ашса, адам ғой, короче. Адам, кәдімгідей адам пішіні, шаштары бүйтіп өсіп кеткен дуда. Бірақ қолдары тұяқ, ешкінің тұяғы. Білегінен бастап жоғары қарай. Былай тұр ғой. Янаған қарайды да, үдеп күледі да. Сол кезде ана арт жақ қарайды. Дың құлайды да, көмектесіңдер деп есіктен шығайын десе, есікті кеп дар тақылдатады. Ана бөлмеге барса, ана бөлменің терезесін тақылдатады, короче. И ортаға өзі жатқан жер бар ғой. Не деуші еді, қол ма? Қолға барады да тұрады. Көмектесіңдер деп айқайлап отыр көршілеріне ше. Анау, короче, үйді айналып жүгіріп бүкіл терезені соға бастайды. Дарс. Ана терезеге барады, дарс. Анаған барады, дарс, короче. Сөйтіп отқан кезде, қой деп айқайлайды оны. Болды, қой, кімсің сен деген кезде тыныш болып қалады. Тыныш болып тұрған кезде, короче, үйден шығады. Құлыпты ашады да үйден шығады. Жаймен тамның шет жақтарын қарайды да, тамды айналады ғой. Кетті ма деп ше. Полный үйді айналады былай. Ешкім жоқ. Ауылды жер, кәдімгідей жан-жағын бәрі алмабақ қой. Сөйтіп іздеп жүрген кезде артынан, короче, алмабақ тұр артында. Алмабақтың теректерінің бәрі жақ деп біреу жүгіріп келе жатыр дейді артынан. Ана артыма қараған жоқпын дейді, короче. Сразу үйге қарай қашқан ғой. Тамды айналып үйге кіріп, жауып үлгерген, ілмекті салған, қайттан тарс. Тура артында
не форчикін тарс ұрады, ана бөлмеге ұрады, тарс сөйтіп отқан кезде тағы да короче ана айқайлайды, қой болды, қойшы не керек, айтшы, ана мына кімсің сен деп сөйтіп отқан тағы тасталып қалады. Сол кезде короче жаймен барады тағы да. Мен короче шығам қазір дейді. План андай ғой, шығам забордан, забор дейміз ғой қазір, шарбақтан секіріп қашам дейді ғой. Сөйтіп жаймен барып бірінші тесіктен көрейін дейді да. Есіктің тесігіне бүйтіп қараса, анау қарап тұр ғой, короче тесіктен былай. Бүйтіп көзін айтайын ба қандай, ана қойдың көздері болады ғой, біздікі сызық болады ғой, тура солай бүйтіп қарап тұрған ғой, осылай жыпылық етіп ше. Артқа қарай анау жағынан көрген кезде талып қалған, арт жаққа қарай құлағанда шүйдесімен ұрылғанда көзі көрмей қалған ғой, короче. Жіктің ба? Иә, жоқ, навсегда емес, сол моментте просто. Тың деген басы. Арт жаққа қарай құлағанда басын ұстап жатып қалған ғой бүйтіп. Анау бір естісем дейді, есікті жұлқылап жатыр дейді, короче. Есік жұлқылап жатады да тып-тыныш жоқалады қайтадан. Ана жігіт тұрады да басын ұстап тұрады да, мә не болып кетті дейді ғой. Не бұл дейді, короче. Менде либо мен қуып жатырмын ба дейді да, или мен ұйықтап жатырмын ба дейді, короче. Және жаймен тағы да тұрады да еңбектеп барып, тағы тесіктен қарайды, осторожно, ешкім жоқ. Бүкіл терезені айналып қарап шығады, ешкім жоқ. И тұрады да дайындалып тұрады да резко замокты ашады, есік бір теуіп ашады да жүгіріп барып шарбақтан асып, короче, құлап жерге. Сол күйі үсті басын қағып қашады ғой көрші ауылға қарай. Көрші ауылға қашып барады да мостқа жетеді, бер жақ тоғай жар ғой, сол жардың мостына бүйтіп шығады да арт жағына қарайды ғой, үй жаққа. Қараса, короче, забор бар ғой, шарбақ дәу. Содан мойны ұзын бірдеңе бүйтіп қарап тұрған ғой, осылай. Бүйтіп ше. Ананы көргенде дальше қашқан. Қашып баратыр, закат кетіп жатыр уже, күн батып жатыр. Күн батқанша мен жетем дейді ғой, 7 километр жүгіреді до конца. И мынандай вопрос, неге такси ұстай салмайды деген сияқты. Ауылды жер ғой, еле жүреді ол жерде машина ше. Бөле бұрында болған нәрсе, ол УАЗик, Жигули деген нәрселер еле жүреді ол ауылды жерде. Сөйтіп барады көрші ауылға, жетеді каким-то образом, еңбектеп болсын. Кіреді туысқанның үйіне, мамаларым көреді, барып құшақтап жылайды ғой, жаңа мен осындай болып қалдым, анау үйде осындай болып жатыр. Ойбай көтек не болды ол сонша, не дейді. Барсаңыздар көресіздер, біреу жүр осындай ұзын мойынды, біреу маған қарап тұрды, қорқытты дейді. Болды, кетеміз дейді. Сөйтіп сол жерде туысқанның машинасына отырып келеді үйге. Келсе, шарбақтың бәрі ашық. Ашып салған шарбақтарды. И үйдің есігі ашық. Үйге кірсе, бүкіл заттарын шашып салған ғой. Төсек орын, не бар, тыққан заттардың бәрі шашылып жатыр. Алтын андай не таспиқтар, суреттер құлап қалған, короче. Үйін, короче, бір айналып өткен ғой, үйдің ішіне кіріп ше. Сонымен оның айтқаны ең қорқынышты көрініс дейді, мен үшін шарбақтан ұзын мойыны бар бірдеңе деп қисеп қарап тұрған кезде. Андай алдыға қарай бірдеңе қисеп құлайын деп тұрады ғой. Тура солай өйстіп қарап тұрған ғой. Сол кезде содан қорықтым дейді жаңағы. Сосын ең қатты қорыққан терезеден бүйтіп қарап тұрған тұяқпен. Сондағысы ешкім білмейді дейді, не екен ол. Ешқандай көршіден бәріне сұраған, сендерде мынандай болды ма деп ше. Бір рет болсын. Көрші ауылға барып сұраған, жоқ, бізде ондай болмады. Бүкіл үйді аралап шыққан, жоқ, ондай көрмегенбіз деп айтқан. Жоқ ондай деген. Сонымен ауылдағы мықты молда, ол кезде ауылды жерде молдалар деген мықты. Үйдің ішін полный оқытып, тазалап, зәм-зәм суын бұрыш-бұрышқа сеуіп, ішкізіп, жуындырып соған. Сөйтіп, содан кейін уже жоғалды дейді сол нәрсе, толықтай. Жаңағы, одан кейін уже ондай нәрсе болған жоқ. Бірақ ана жігіттің өмірінде навсегда, короче, не болып қалған ғой, травма болып қалған ғой сол нәрсе. Айналып жүгіргені, ол үйге қайтып барған жоқпын деді, көшіп кеттік деді, короче. Сол тазаладық та, тазалап, басқа біреулер зардап шекпесін деп, тазалап, сатып, кетіп қалдық деді ғой. Бірақ олардан сұрадық дейді бір айдан кейін, қалай болып жатсыңдар деп. Нормально бәрі деп айтты. Ештеңе болып жатқан жоқ, Құдай сақтасын деп. Осындай бір ұзақ оқиға, детальный. Неге андай ешкінің ба, болмаса қойдың көзі секілді төртбұрыш болды екен? Көзі ше? Көзі ма? Оны точно білмедім. Бірақ өзінің айтқаны бойынша, тесіктен қараған кезде сондай көзді көрдім дейді, жыпылық дейді, жұмылып тұрған, жыпылықта осылай. Содан ол құлаған. Еще ол көз адамның көзі сияқты болмағанда, мысалы адамның бет бейнесі, бірақ көзі мынандай доп-домалақ болған. Бит осындай біз сияқты емес, кәрістердің көзі сияқты мынандай болған ғой. Еще ол жұмылып ашылып тұрған. Сол ана арт жаққа қарай тың құлаған ғой.
жестко екен. өзін тастап жіберген. Вот сондай оқиға, құрметті көрермендер. Енді бізде кезек Ағабек бауырымызға келді. Кеттік. Бір история бар. Бұны мен бір кісімен сөйлесіп отырып естігем. Бір үлкен кісі болатын. Әңгімеден әңгіме шығып кетті. Ол кісі жас кезінде бір ауылда өскен ғой. Осы Алматы облысының шет жағы ғой енді. И бұл кісілердің кезінде мал баққан, тағы малшылары бар, фазендасы бар кісілер болған ғой. Сосын бір кісі бар еді дейді, апа. Тоже фазендасы бар, малшы бар, бірақ енді айдалада не свет жоқ, не ештеңе жоқ, чисто ошақ, жаңағы шаммен өмір сүріп жатқан кездер ғой. Сол кездер ғой. Сонымен сол апа бала сүймеген екен. Баланы бірақ қатты аңсайды екен же. Апа ма? Бұрын аңсаған ғой, сүймей өткен ғой сол. Сонымен бір тұман басады, білесің ба? Қалың тұман басады. Ол кезде күздің андай, күз жаңбырлы кез, тұман болып кетеді ғой, білесің ба? Сондай кездерде тұманда көп жүрмеңдер деп айтылады ғой біздерге жалпыша, үлкен кісілерден ше. И сол кісіге бүйтіп қораны бүйтіп малдар жайғастырып жаңбыр жауып жатқан кезде бүйтіп тұман түсіп кетеді. Қою қараңғы дейді да. Қою қараңғы дейді ме, қалай дейді? Қою тұман болып кетеді. Қою тұман болып тұрады, қараңғылау болып тұрады да, бірақ кішкене жарық бірдеңе бар дейді. Сонымен дейді, қоран есігін жауып жатқан ғой бір кезде. Сонымен бір баланың жылаған дауыс естеді. Кішкентай баланың нәрестен жылаған дауыс естеді. Айдала. Бірақ бала ешкім жоқ, ападан басқа жалпы. Естеді, қой естілген шығар деп дальше естіген кезде, и ана бала жалғыз емес, оказывается. И тағы да біреудің дауысы естеді да, көмектесіңдерші деген баланың дауысы. Кәдімгі сөйлеп жатыр. Сол тағы да құлақ естілген шығар дейді да, сонымен жүресе бала қаттырақ жылаған екен. Ана кісінің қолындағы шелек тастайды да, и далаға жүгіреді екен. Далаға жүгіреді да, далаға іздеп кетеді. Сонымен фонарик бар ғой, сол кезде андай қандай фонарик та, дәу бір фонарик болатын ғой, темір ше. Сондай фонарикпен жүгіріп кеткен ғой. Фонарик шам ба, жағып алатын былай? Жоқ, ол кезде фонарик болған тоже, бірақ қандай темір фонарик қой, жасыл бір темір. Болды. Сондай фонарик болған ғой, сол фонарикпен жүгірген ғой, қараңғы түсіп кеткен. Жылаған дауыс либо мына жақтан шығады дейді, либо мына жақтан шығады дейді да. Әр жерден шығып жатыр ма? Біресе мына жақтан шығады дейді да, мына жаққа кетіп бара жатсам, мына жақтан емес, мына жағымнан шығып тұр дейді. Дауыс бүйтіп қарасам, как будто мына жерімде жалпы тұрған секілді дейді. Ешкім жоқ дейді. Сонымен бала қайдасың дейді да, бері келіңіз деген ғой. Бала шақырып жатыр ма? Бала. Ол жерде бір бала емес екен, оказывается. Сонымен жан-жақтан баланың бір жатқан силуэті көрінеді, бір жүгіріп бара жатқан силуэттер көрінеді, тік деп ше. Сондай силуэттер көрінеді. Сонымен бір силуэт көрінеді, кішкентай бала ше. Андай ойыншығымен бүйтіп жылап келе жатыр екен да. Ана кісінің жүрегі елжіреп кеткен ғой, құдай мына бала неғып жүр, адасып кеткен ғой деп ше. Көзіне все-таки көрінген ғой. Балам деп кезде құшақтаса жоғалып кеткен ғой, сөйтіп шұқып кетіп ше. Сонымен түсінбейді, мен қуып кеттім бе деп ше, қой құрсын, үйге барайын десе, үй жоқ дейді. Тұман болып жатыр ғой дала. Адасып кетті, короче. Сөйтіп жетелеп кетті десей, кетіп бара жатса, үй жақты примерно кетіп бара жатса, бір бала андай көмектесіңізші деп айтады да, көмекті сұрай береді дейді. Неге сұрап жатқанын, көмек сұрап тұр. Неге сұрап жатқанын білмейді, бірақ көмек сұрап тұр екен да. Сонымен ана бала бүйтіп жылап тұр дейді, басын бұғып жылап тұр дейді да. Жаңағы шырағым, неғып жүрсің бұл жерде, кімнің баласы деп айтады ғой. Сөйтіп жақындап жатқан кезде бала басын бүйтіп тұрған кезде басын көтереді ғой. Балаға, жаңағы әжеге ше, апаға көтерген кезде не көзі жоқ, не аузы жоқ, ештеңесі жоқ. Чисто ана баланың беті үңгір болып жатыр ғой, короче. Үңгір секілді болып тұр баланың беті ше. Апаң деген фонарикпен қашқан ғой артына ше. Деп қашып бара жатқан таулы жер ғой. Құзға келген ғой, короче. Қашып ше. Аяғы тайып құзға құлай жаздағанда, сонымен ауылына қайтқан. Сонымен ауылына таң атып ауылына келген ғой, сонымен үлкен кісілер іздеп кеткен ғой, бұнысы қайда кетті десе, сөйтіп бір жерден барып жатыр екен да, ол кісі жылап жатыр екен. Мен түнде осыны ешкім сенбейді, қумаш қаяқтағы деп. Шын айтамын дейді. Бір кемпір шығып, бізге де естіледі ол дауыс дейді да, жұбатушы айтып жатқан шығар. Әне көрдің бе, естіледі деген секілді айтады ғой. Сонымен естіледі дейді, сонымен бір күн өтеді.
ұйықтап жатады дейді үйінде ше жақсы деп. Bir кезде андай Құран кезі күшікке ашылады дейді. Андай шиық деп ашылатын жоқ жаңағы апаны алып кетті ма? алып кетті. Алып кетіп енді успокоить етіп үйіне жатқызбай ма? Үйіне жатқызып болғаннан кейін енді түнде елестеген шығар, бірдеңе шығар деп жатпай ма? Жаңағы апа өзіне келіп. Жатады. Жатқан кезде есік, Құран есігі ашылады дейді. Иттер үріп жатыр дейді да, бір кезде қыңсылап қалды дейді. Бір ит. Ема қасқырлар шығар деп ойлаған ғой енді. Қасқырлар шығар деп ойлаған ғой. Бірақ жоқ. Андай терезеден ашып барса ит бүйтіп отыр дейді ғой. Бір точкаға бүйтіп отыр дейді. Қозғалмайды дейді. Атына қойлар тыпыршып жатқан тік деп ше, ана шыңғырып, короче. Мынау не болды, жел болды ма екен деп барып жауап алады ғой, короче. Жақсы деп ұйықтайды, қайтадан ашылған есік тік кетіп ше. Жаңағы баланың даусы қайтадан шығады дейді, жылап жатқан. Сонымен кеткен ана кісі, сонымен оралмай қалған. Сөйтіп оралмай қалған ғой сол кісі. Сол жоғалып, қазір көп жаңалықтарын айтады ғой, бір ізсіз жоғалып кетті, жоқ болып кетті, адамдар жоғалып жатыр дейді ғой. Енді сол кезде де бір жоғалып кеткен ғой адам ше. Бір галоши мен фонарик алған ғой. Түнде таңертең азанда адамдар іздеуге шыққан ғой. Іздеуге шыққан кезде бір галоши мен бір фонарик ғана қалып, өзі вообще жоқ болып кеткен. Білмейді қайда кеткенін дейді. Жаңағы апа ма? Иә, соны жаңағы малшының баласы ғой жаңағы кісі, менімен сөйлесіп тұрған кісі. Сол кісі айтқан. Сол кісі айтып беріп тұр маған осыны әңгіме. Осындай болды деп ше. Соның үшін тұманда көп жерге, таулы жерде адасып кетесің дейді. Мысалы таудың төбесінде, мысалы қазірдің өзінде де шықсаң, қайтатын жол таппай қаласың ғой, бір адасып қалдың да қорқасың ғой таудың төбесінде. Алдында да бір видео көрдім. Тоже бір жарысқа қатысатын бір қыз ше. Sen таудың төбесіне шығып, шыңға шығып қайта алмай қалған ғой күйеуімен. Сондай секілді тұман болған ғой, сол адастыратын. Тұман адастырады ғой. Ана Шал деген кинода да. Иә. Білесің бе? Бір жерге қайтып айналып келеді. Бір жерге қайта айналып кете береді ғой. Бұл не болды деп ше, түсінбейді ғой. Сол секілді тұманда өте оңай адасып кету. Қою тұман, еще қараңғы кезде. Сондай жағдай болған. Не екенін, қандай зат екенін, жаңа баланың басын егін көріп бет аузы, оны ешкім білмейді. Бірақ жаңа келіп сондай деп айтқан ғой, бірінші кетіп қалған кезінде ше, сонда айтып беріп жатыр дейді да, бәрін жинап ше, осындай бар деп. Бірінші келген кезде соның бәрін айтқан ғой, бала осындай болды, жылады деген секілді ше. Саған елестеген шығар деп жаңа ауылдың тұрғындары айтқан ғой. Саған елестеген болар деп, соны детально айтып берген ғой, не көргенін, қалай көргенін, кімді көргенін, қалай жүргенін, қаяқта айналғанын ше, полный айтып берген. Сен ешкім сенбеген, жоғалғаннан кейін сенген ғой. Не қанның ізі көрінбейді, не ары қарай ізде көрінбейді, вообще жоқ дейді. Как будто шырып алып кеткен сияқты. Біле, сол нақты екен, не екен. Сол кісінің басынан өткен бір оқиға екен. Ауылды жерде тұратын кісілер, мал бағатын кісілер, байқаңыздар, түнде малдар шұбырса, далаға шықпай қойыңыздар. Мүлдем. Бісміллә деп жатып ұйықтай беріңіздер, көрпеге жамылып алып. Сөйтсе, жанындағы терезеңге тоқылдап тұрса, тық деп. Енді құрметті көрермендер, мендегі оқиға менің әкемнің әкесінің басына өткен, атамның басына өткен оқиға. Ол кезде атам жас, біз сияқты емес енді, 35-40 жаста жас, қылшылап тұрған жас қой енді. Сөйтіп жайлаудан атпен түсіп келе жатады, өзінің достарымен бірге, бір 4-5 адам. Жайлаудан таудың сайымен уже қасқарайып қалған, қараңғы батып кеткен. Ол кезде свет деген дүние жоқ қой. Свет, шамдар жанып тұрмайды, ол кезде қап-қараңғы жермен келе жатқан аттармен бірге. Аттар жолды біледі, өздері кете берген аттар, аналар әңгімелесіп, бір-біріне ха-ха хи-хи кетіп бара жатқан кезде бір сай жартастың арасымен ол кезде кетіп бара жатады. Сөйтіп кетіп бара жатқанда сол жағында бір сайлы жерде, сай ғана жерше. Сол сайда, короче, не көреді андай. Баз дейді да. Баз деп айтты маған әкем. Қазіргінің тілмен айтқанда фазенда, мал сақтайды, мал қорады. Сөйтіп қараса, қамыстан жасалған екен. Шатыры қамыстан жабылған, балшықпен сыланған сырды дәу бүйтіп қисайып қалған екен. Дәу ана жер. Сонымен бір көргенде дальше қарап кете берген ғой. Қандай фазенда, нерде тұрған сайлы жерде деп ше, ешкім жоқ жерде. Кетіп бара жатқан кезде соның ішінен, баздың ішінен, короче, атамның атын айтпай ақ қойын, аға деп айта берейін. Аға, келсеңізші мына жаққа, келіңіз деген, короче. Атамның атын атап ше. Сол ана бүйтіп қараған, жоқ ешкім. Қап-қараңғы сайлы жер. Алдына қараса, жаңа кісілер кетіп бара жатыр, бір-бірінен әңгіме айтып ше.
сонымен ойда ештеңе жоқ, мынау кім деген. Ана дальше кете берген ғой. Дальше аға келсеңізші мына жаққа, келсеңізші, мен сізді шақырып тұрмын ғой, келіңізші мына жаққа деген. Соны ана бұрылғанда мынау кім деген, бірақ достарына айтпаған. Мен біреу шақырып жатыр, барып келейікші депші. Мені шақырып жатыр ғой деп өзі атын бұрғанда сол жаққа қарай кеткен. Бірақ ана алдындағы кетіп бара жатқан кісілер естіп көрмеген оны. Мына қарай бұрылып кеткен. Бұрылғанда жаймен атымен барған, қуып жетіп аламын ғой деп сөйтіп баратса, баратқанның өзінде де келіп қалдыңыз ба, болыңыз тез, аға келіңіз деген де шақырған. Кел бері қарай келе ғой депші. Sonra барса, короче, жаңа баздың алдында екі мынандай шарбақ тұр дейді. Бұда басқа шарбақ жоқ, екі шарбақ, соның біреусіне атты байлайды да ағашына. Сөйтіп жаңағы воротаны ашуға бара жатса, ішінен шығып жатыр дейді. Кел, кір, есікті аш, кір депші жаңағыдай. Сонымен мынау мен қаяқтан көріп тұр деген ғой, бұл есігі жабық, мен қалай шақырып тұрмын, қаяқтан көріп тұр деп, жаңа баздың есігін ашқан воротаны. Тегіз ашқан дейші. Сөйтіп ананың ішіне кіреді ғой. Тесігінен қараса, іші қап-қараңғы, ешкім жоқ. Яғандай қамыстардың дауысы шығып тұр ғой, шатырда деп жел соғып тұр. Сонымен бүйтіп тесіктен қараса, бұрыш жақтан дыбыс шығады дейді. Кірсей бері қарай, кірсей депші. Көріп тұрсың ба мені? Кірш бері қарай деген. Енді қорқып кеткен ғой. Кімсің, шықсай бері қарай деген. Сен кірсейші бері қарай деген. Көмектесші маған, келші бері қарай. Көрмейді. Қап-қараңғы, бұрыштан шығып тұр. Жаймен есікті ашады, кіреді ол ішке. Кіріп бара тұр ғой бұрышқа қарай, баратса, келе бер маған қарай, келе бер деп сөйтеді. Әлде көрмей тұрмысың да? Қараңғы ғой, еще свет жоқ. Барған кезде үн өшіп қалған ғой. Жоқ ешкім ішінде, короче. Бұрышқа барады, аяқпен тебет жоқ. Артында есік жабық қалған ба? Жоқ. Барады, ана бұрышты көреді. Кім деп айқайлайды. Жерден ана топырақтарды алып шашады істен, жүгіре ма депші. Дым жоқ ішінде. Ворота ашық тұр былай. Ана воротаға қарайды, дірре дағылады денесі. Кету керек депші. Жүгіреді ғой. Жүгіріп барып воротадан шығады да, дарс деп жабады да, атын байлаудан шығарады да, артқа қаратады да, чу дейді, шабады, короче. Адамдар кетіп бара жатқанын көріп тұр ғой, достар. Соларға қарай шабады, артына қарамайды. Шабады, шауып кетіп бара жатса да артынан, короче, неге кетіп қалдың? Қайтсайшы бері қарай, көрдің ғой сен мені, неге көмектеспедің деп сөйтеді, короче. Ана дальше шабады ғой, жоқ, мен көзіме көрініп жатыр депші. Шауып жетеді, жеткен кезде достар қарайды да, не болды сонша шаптың ғой, қаяқтан келетсің дейді. Аха деп күледі да дальше кетеді. Ана үндемейді. Сөйтіп жаңағы сайдан шығып кетіп бара жатқан кезде уже көрінбей кетеді ана баз. Сол кезде айтады ғой ана кісі, атамшы достарына. Мен осындай нәрсе көрдім. Воротадан кірдім. Ешкім жоқ дейді, бірақ мені шақырды бірдеңе деп сөйтіп айтып кетіп бара жатқан кезде аналар енді айтып отыр ғой, ол сайтанның сайы шығар, қаяқтан біле құдай соқ бисмилля. Жын шайтандар жүретін жер шығар, апасын екен жер деп кетіп бара жатқан кезде алдындағы кетіп бара жатқан ат бар ғой, соның алдынан, короче, салют атасың ғой, песочный пс депші. Сондай бірдеңе, короче, жух деп өткен ғой, жұлдыз сияқты ағып алдынан. Қырға қарай былай түсіп кеткен, сөйтіп сайға қарай. Аттың алдын кесіп. Сол кезде ат кісінегенде алдың аяғын көтеріп жүрген ғой, алдыңғы аяғын. Жаңа атта отырған кісі, ой бісміллә, немене бәле мынау деп. Ол да көрген ғой не екен. Көрдіңдер ма деген аналар, иә көрдік деген, қой мерден кетейік, мынау жаман сай, жын сайдан қаптаған депші. Бізді құртпай қоймайды деп. Сөйтіп ол жас кезіндегі оқиға ғой. Кейін жасы келе бастағанда уже намаз оқып, 5 уақыт намазын оқып, молда болған кісі екен де, атамшы. Егін бар ғой. Егінге қарауыл болып кіреді ғой жұмысқа. Егінде жер, жайлауда. Андай бір картошкалар егіп тастайды, бидай бар ғой. Мыналар ұрлықшылар түспесін деген сияқты қарауыл болып жүреді сол жерде. Сөйтіп қарауыл болып жұмыс істеп жүріп, кеш батады, әлі күн шығып тұр. Кеш батып отыр, закат. Сөйтіп жаңағы атам атына мінеді да, болды мен қайтам деп, жаңағыдай сменаны ауыстырады, басқа кісіге береді да, өзі кетеді, үйге кетіп бара жатыр. Жайлаудан түсіп қарасып кетіп бара жатқан кезде алдынан лақ жүгіріп өтеді. Аппақ лақ жүгіреді, короче, алдынан кесіп өтеді да, шөп. Ол кезде мен сіздерге былай түсіндіре кетейін. Мынандай шөп емес, бірақ тізеден келетін ол кезде. Газон сияқты шөп қой. Қыр тал жоқ ешқандай, жазық дала. Кесіп өтеді да, кесіп өтіп бара жатқан кезде атынан секіріп түседі да, мынау қаяқтан жүрген лақ деп артынан қуып жетіп алып,
ұстап алады ғой жаңағы лақты. Сөйтіп ұстап алып бүйтсе қашпайды дейді анау. Қашып бүйтіп жұлқынып бүйтпейді. Қолына міне салды деген. Қолына мініп бүйтіп алып, қазір мен сені үйге барам, бағам, сөйтем деп сөйтіп кетіп бара жатқан ғой. Атына отырады да, бүйтіп кетіп бара жатса, жаңағы лақ сенесің ба, сенбейсің ба білмеймін. Короче, іші ісіген ғой анау лақтың. Іші үлкейген. Қарны дәу болып ісіген ғой. Сөйтіп анау не болып отыр дегенде, ісіген, аяғы дың. Короче, ұзарған, ана аяғы дың ұзарған, құйрық шыққан. Жаңағыдай қарасам дейді, қап-қара ешкіге айналып баратыр анау дейді. Ема. Лақ қап-қара ешкіге айналып жатқан кезде аудар жүрген ғой жерге қарай. Сол аудар жүрген кезде жерге құлап түскен да, 1-2 метр бит жүргенде жоқ болып кеткен. Короче, жердің астына кіріп кеткен ба сондай болып кеткен. Шөптердің арасымен бит. Эскалатормен түсіп кеткен сияқты болып қалған ғой. Сол мен ана кісіні көргенде атқа отырып шапқан ғой. Ауылға қарай бисмилля, я Алла өзін сақтай берді. Намаз оқиды, сүрелерін оқып, ауылға барған кезде жаңа үлкен кісі бар екен, сөйтіп үлкен кісіге барып айтады. Қателесім, үлкен кісі емес, жас кісі ол өзінен. Сол кісіге барып танысын айтады. Мен осындай нәрсе көрдім. Қолымның алдында кәдімгі іші ісіп, әппақ лақ қап-қара ешкіге айналып кетті деген ғой. Сөйтіп 1-2 метр жүріпті да, жердің астына кіріп кетті деген. Жоқ болып кетті деген. Сонымен ана кісі айтқан, сені не істей алмай, ұстай алмай жүр олар деген, сен түбіңе жете алмай жүр. Сақ бол деген, ондай жерлерден ше. Жазық даладан бір өзің жүруге сақ бол деген. Сөйтіп, менің осы атамның басына өткен оқиға, 2 оқиға өткен осындай. Негізі бірталай оқиғасы бар ғой. Просто әкем сол екеуін баяндап берді да маған. Сосын құрметті көрермендер, сіздерге айтарымыз, біздің барлық айтатын оқиғаларымыз ол өзіміздің ізденіп табатын информацияда, жалпы айтқанда. Біз оны, мысалы, бір қонаққа барған кезде, немесе біздің үйге қонақ болып келген адамдар дастарханда отырып әңгімелескен кезде шығатын әңгімелерді біз міндетті түрде тыңдап, бақылап отырамыз, ізденеміз солай. Сұрауымыз мүмкін, немесе сұратпай өздері айтуы мүмкін. Менде мынандай оқиға, сендер түсіресіңдер ғой, мен осындай өздері айта алмайды, просто камераға көбісі айта алмағаннан кейін камерадан қорқады енді. Бізге айтып жібереді. Бізге айтады, осы историяны айтсаңдар өтеді, немесе осы история менің басыма өткен, менің әкемнің басына өткен деген сияқты. Мысалы, менің әкем маған баяндап берді, сол сияқты. Құрметті көрермендер, бұл оқиға достоверно айтуға болады, енді менің басыма өткен оқиға, басқа біреудің басына өтпеген. Именно осы оқиға менің басыма өткен. Енді осыдан 1-2 ай бұрын деп айтайын, точно датасын білмеймін, бірақ точно 1-2 ай бұрын болған оқиға. Төсекте ұйықтап жатырмын, өзімнің комнатамда. Бізде план стандартный ғой. Прихожкадан кіргенде ұзын коридор, ар жағында төрде зал болады, барлығы мынандай комната. Сол коридордағы бір комнатаның ішінде менің комнатам. Ұйықтап жатырмын. Ол кезде күн шығып тұр ғой. Тоже тапа-тал түс па сондай. Ұйықтап қалғам тапа-тал түсте, күннің ыстығында бәрі ұйықтап қалады ғой, үйде салқын үйде. Мама, папа бәрі ұйықтап жатыр, мен де ұйықтап жатырмын. Ұйықтап жатсам, бір кезде құлағым шымырлайды да, екі құлағымда. Шымырлағанда шыпыр етіп кетеді, короче. Бірдеңе бір пауық кіріп кеткен сияқты бола ма, бүйтіп кетем да, бір кезде суға батып кеткен сияқты болам ғой. Суға бүйтіп батып кетсең гүррррр деп кетеді ғой. Сондай суға батып кетем, бір кезде білем ғой, өзім бастырылып кетіп баратқанымша. Мен кетіп баратырмын бастырылыпты. Бір ойым оянып кетуге болады, способтары бар. Тез бүйтіп тұрып алуға ше. Бір ойым подкастқа оқиға керек дедім, короче. Көрейін дедім да, бір дәмін татып көрейші тағы, подкаст үшін жампида дедім да, давай көрейін дедім. Кел деп па? Кел алды жасадым, короче. Кел, раз дедім. Сөйтіп жіберем ғой өзімді, деп ше. Жіберген кезде, короче, мен өтірік емес, диванға батып кетем ғой былай. Мына жеріме дейін диванға батып кетем, кәдімгідей. Диванға батам, бүкіл денем диванның ішінде жатқан сияқты болады. Бетім диванның сияқты болады ғой, батпайсың бар аға. Жоқ. Сияқты сондай. Бүкіл денем қозғалмайды. Мен даже өзімнің қалай ұйықтап жатқанымды естіп жатырмын да. Деп ше. Ана даже деміңді деп ұстап тұра алмайсың. Өзі автоматически кетіп отыр. Сонымен тыңдап жатырмын. Құлағым істеп жатыр, көзім ашылады, жабылады. Тыңдап жатырмын, бір кезде коридорда, короче, аяғы су адамдар жүреді ғой, бір ламинаттың үстімен чалп. Солай жүр ғой біреу. Ламинаттың үстімен чалп кетіп қалады.
ананы естіп жатырмын мен ше, чалып залға кіріп кетеді. И тілеймін ғой, болды деймін ғой, болды керек емес те ше, оята салшы мен деген сияқты, ояна салайыншы деп иә сөйтіп жатқан кезде чалып деп келіп менің комнатамның алдына келеді. Есігім жабық тұр менің. Сөйтті да есікті чырт дегізеді, қиық ашады. Чалып тура менің жаныма келеді ғой. Мен ұйықтап жатырмын, тура мына жерімде тұр ғой. Келеді да, и ана әйелдің дауысы шығады, жылаған. деп еңкілдеп жылап тұр. Ана сезіледі, су ше ананың үстінің бәрі прям влага сезіліп тұрды ана. Жатырмын. Анау кино есіме түсіп кетеді ғой, звоноктағы не емес пе анау деп ше, ана жалбыр шаш құдықтан шығатын қыз емес па деп ше, ол емес па деп қоямын. Ана дейді да, бір кезде чалып деп комнатамда айналып жүр анау. И мен қорыққаным соншалықты ананы елестетіп жатырмын ғой, қалай жүргенін ше, комнатамда айналып. Анау как будто былай жүр да, бүйтіп бүкірейіп алған, қолы бүйтіп жұмыс істемейді, аяғымен ғана бүйтіп чылп деп комнатаны айналып жылап жүрді. Ана прям көргім келді, мен көзімді ашып бүйтіп көргім келді, кім жүр деді. Сол көзімді ашайын деп жатқанда чылп деп келеді, тура бетіме қарай бүйтіп деп келеді ғой. Бетіме былай тұр. дейді да. И сулары бүйтіп тамып атқан сияқты, на самом деле тамып атқан жоқ, бірақ тамып атқан сияқты бетіме былай. Бірақ бетімде андай реакция болады бүйткен, ондай реакция да жоқ қой. Просто жатыр бетім былай, тың тамып атыр. дейді да, чылп деп комнатадан шығып кетеді. Мен жатырмын, шығып кетеді, далаға шығып кетеді, қайтып келеді, прихожканы айналады, маманың комнатасына кіріп кетеді, папаның комнатасына кіреді, залға барады, айналып жүр үйдің ішін, короче. сен бәрін сезіп жатсың. Естіп жатырмын. естіп жатсың да. Плотно кәдімгі естіп жатырмын, қалай жүр анау. Қайта менің комнатама келеді, қайта менің мазамды алады, бірақ ұстап бір физически ондай ештеңе істеп жатқан жоқ анау ше. Ұстап денемді бүйтіп сипап ондай ештеңе жоқ. Сөйтіп жүрген кезде, короче, үйден жүгіріп шығып кетеді анау. деп тез бар ғой. Адам жүгірген емес, ана жүгірген звук емес, тез бүйтіп жүрген звук, короче. Пешком жүреді да, тез бүйтіп жүреді да, есі тарс деп ашады да, дың шығып кетеді. Сол кезде мен, короче, жатам да, әлі бастырылып жатырмын. Тым тырыс үйдің іші, әлі бастырылып жатырмын, анау жоқ. Жатырмын, и анау тұрады да, жаныма келеді, короче. Сол кезде оянамын ғой. деп тұрамын. Тұрған кезде анау кинодағыдай анау ше былай. деп тұрғам ғой. Жаныма қараймын ғой, сразу былай. Диванға қарай бүйтіп жатамын да, жаныма қарай ешкім жоқ, короче. Бүйтіп қарап тұрған жоқ па деп ше. Жаныма қараймын, күн шығып тұр әлі, бәрі ұйықтап отыр. Бүйтіп тұрамын да, жаймен тұрамын. И анандай уже тырыс қой, страх қой. Күн шығып тұрса да, күн шығып тұр. Мен қазір есік тассам алдымда пайда болмай ма, үйдің ішін айналып жүрген жоқ па деген. Датао қорқаным соншалықты, есіктің астындағы шофтан қарағам ғой, былай ешкім жоқ па деп ше. Сөйтіп есікті ашып қарасам, мама ұйықтап отыр. Маманы барып бірінші оятамын ғой, мама тұрыңызшы деп ше, осындай нәрсе көріп жатырмын, бастырылып қалдым деп. Жұрты сол жағыңа қарай қарап түкірдің ба дейді. Түкірген жоқпын дейді. Жүр аластап тастайын дейді да. Аластап тастайды мен. Сонымен одан кейін жақсы болып кеттім негізі. Бірақ ананы естігенде енді шалпылдап жүргенше біртүрлі да анау. Бастырылудың темасы негізі баяғыда бітіп кеткен ғой бізде. Негізі сен қайттан соны сен сағынып кетіп тұр ғой. Құдай сақтасын. Кетшар. В общем, Құдай сақтасын, құрметті көрермендер, сіздерге ондай ешқандай жаманшылық тілемейміз, ондай болмай қойсын, ондай адамдардың қатарынан да болмай қойыңыздар, ондай бір жаман жайтқа кездесіп қалып, жаңа сен айтып отырсың ғой, галеш қағып қалды, фонарь қағып қалып, тұманда адасып кетті деп. Иә. Ондай бір жайтқа жолықпаңыздар, Құдай сақтасын. Қатты тұман болып жатса, далада қала болсын, не болсын, керек емес. Үйде бала шағаңызбен немесе өзіңіз шай ішіп, бір кино көріп отыра берсеңіз. Біз сіздерді қорқыту мақсатында емес, просто ескерту мақсатында деп қабылдасаңыздар болады. Иә, ескерту мақсатында. Ешкімнен қорықпай қойыңыздар негізінде. Бұл кейбір адамдардың басына өтіп жатқан оқиғамен бөлісіп жатқаны ғой. Ол адамдар өмір бақи былай өмір сүрмейді просто бір моменттер, әркіміздің басымыздан бір моменттер өтеді, сондай бір қорқатын ситуация ше, қорыққанға қос көрінеді дейтіндер де бар ғой. Сол нәрсе өтеді. Бұл бүкіл адамның басында күніге 24 сағат болмаса өмір бақи өтіп жатыр деген сөз емес. Кейде бір моменттер болады, адамның ең қорқу шегі, сол қорқу шегіндегінің адамның қорқынышын біз
баяндағаннан кейін сіздерге айтып береміз. А так ешкімнен қорқудың да, ешкімнен біз сіздерді қорқытып жатқан мақсатта айтып жатқан жоқпыз. Дұрыс. Үрейленбеңіздер, қорықпаңыздар, бастырылып қалсаңыздар, тұрған кезде сол иықтарыңызға 3 рет түкіріңіздер. Жаман түс көрсеңіздер де, бастырылсаңыздар да сүре оқып, сүрелерді ауыздарыңыздан тастамаңыздар, кәлиманы ауыздарыңыздан тастамаңыздар. Қорсақ бір алладан қорқ дейсің. Қорықсақ бір алладан ғана қорқайық. Олар бізге ешқандай Алланың қалауынсыз ешқандай зиян тигізе алмайды, физически нагрузка жасай алмайды. Жай ғана дыбыспен және аурамен қорқытатын шығар. Ол бірақ одан біз қорықпауымыз керек. Негізі психологический секілді меніңше. Просто адам өзі қабылдауына байланысты ғой. Ситуацияны егер мен қорқамын десең, реально қорқасың же. Қорықпаймын десең қорықпайсың. Қорқпаймын десең қорқпайсың. Просто есіктің ар жағында не тұрғанын көру үшін просто шығып көру керек та. Ол шыға ма, шықпай ма, может жоқ болсашы деген әңгіме ғой. Жоқ болса шығып кете бересің ғой. Мына жерден қорқып отқанша же, төрт қабырғада. Бірақ енді қорқыныш ол любой адамда болады. Иә, қорқыныш сезім ол бүкіл адамда бар шығар енді. Ол табиғат. Кейбір адамдарда болмайды қорқыныш сезім. Ол жүре береді ары бері. Иә. Смело жүре береді. Жаңа біреу тарсылдап біреу жүгіріп өтсе, мынау кім деп жаңа шығып бір тексеріп фонарик жағады да қайтып жатып ұйықтап қалады мысалы. Аяғынан біреу тартып кетсе де жата береді жаңағыдай. Мынау кім деп аяғын жинап алып ше. Біреулер болады кішкене бүйтіп тырт ете қалса бірден деп жаңа свет қосып, комнатаны айналып жүгіріп, ойбай, скорый полиция деп ше, біреу кіріп кетті үйге деп сөйтетіндер бар. Иә. Сол жалпы. Енді сол құрметті көрермендер, подкастымыз сәл енді хрон аз болып қалды. Шындығына келгенде бір қанша шыққанын точно білмеймін мен қазір. Енді түсіріп жатырмыз ғой. Мүмкін 40 минут шыққан шығар, мүмкін жарты сағат, мүмкін 1 сағат, ол белгісіз. Бірақ сонда да сіздер үшін түсірдік. Барлығы сіздер үшін. Және сіздер болмасаңыздар, біздің канал көтерілмейді. Сондықтан барлығы сіздерге байланысты. Активті көтеретін де сіздер, қолдайтын да сіздер. Қолдап, комментария жазып, лайк басып, подписка жасап, колокольчикті баса кетіңіздер. Бізде осымен бүгінгі подкастымыз тәмам. Және алда подкаст түсіреміз. Сол енді жиі келуге тырысамын. Болды. Ағабек енді бұдан кейін Ағабекті жібермейміз. Кісендеп ұстап отырамыз десең. Иә, сол белгілі бір денсаулыққа байланысты бастадым мен. Кішігім қатты ауырып қалғаным бар еді, 6 айдай ше. Сол емделіп кішкене келіп, көз өтті, сөз өтті деген темада болып жатыр біздің, менде болған тұш басынан же. Бастырылмадым, бірақ көз өтті саған типа сөз тиді деген секілді нәрселер де келді. Оның енді зардабын мен қорқып бірдеңе көру емес, просто денсаулықтан көрдім ше. Көз, сөз ол дінде де бар нәрсе. Болды, құрметті көрермендер, сіздерге үлкен рахмет. Лайк, подписка, колокольчик, комментарий бәрін істеңіздер. Пересылайт, WhatsApp, группа бәріне жіберіңіздер. Просмотрды көбейтіп тастайық. Сіздермен болған Еркін Сөйле подкаст каналы. Біздің инстаграмдарымыз ашық. Инстаграмды дайректке жазсаңыздар болады. Біз сол жерге оқиғаларымызды бәрін айтамыз. Сіздер айтасыздар. Біз солың бәрін осы подкастта жақсысын сараптап, өткізіп, сүзіп, бәрімен сөйлесіп тұрып айтамыз. Сіздермен болған Еркін Сөйле подкаст каналы. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар. Официально қосылғанымша. Сол. Ресми түрде деші. Бітірдік, Құдайға шүкір.